Армысыздар ардақтағайын, көзді ашып жұмғанша кезек таптада аяқталып қалды. Ал біз жексенбіде маңызды оқиғаларды жіпке тізіп, өткелі тұрған жұманы қорытындылаймыз. Арна эфирінде әдеттегідей апталық шолу бағдарламасы. Студияда Байболат Бектемірұлы. Олай болса біз бастаймыз, аңдатпаға назар салыңыздар. Күрмеуі күрделі мәселе. Тайынша ауданындағы Обухов кен байыту комбинатының тағдыры қыл үстінде. Алдағы уақытта іргелі кәсіпорын жабылып, жүздеген адам жұмыссыз қалуы мүмкін. Көптің көкейіндегі мәселе ақыры шешімін таппақ. Шілде тамыз айларында Петропавлға 100 жаңа автобус жеткізіледі. Бұл жайлы қала әкімі Болат Жұмабеков баспасөз брифингінде айтты. Жасыл жайлауда жылқы баққан жан. Тайыншалық кәсіпкер мемлекет ұсынған бағдарлама арқылы несие рәсімдеп, қамбар ата төлдерінің санын арттырды. Қызылжар ауданының тұрғыны марихуанамен ұсталды. 40 жастағы ер адамның көлігінен аса ірі көлемде есірткі табылды. Оны қандай жаза күтіп тұр? Солтүстік қазақстандық спортшылар үздіктер қатарынан көрінді. Жерлестеріміз гір тасын көтеру спорттан өткен ел біріншілігінде сәтті өнер көрсетіп, 20 жүлдені қанжығаға байлады. Құрметті көрермен, аңдатпадан аңғарған шығарсыз, бүгін айтарымыз аз емес. Олай болса, көк жәшікке жақынырақ отырып, назар салыңыз. Күрмеуі күрделі мәселе. Тайынша ауданында туындаған дауды осылай сипаттаған жөн сияқты. Неге десеңіз, түйткілдің түйіні өте көп. Шешу үшін біраз уақыт, біраз күш керек сыңайлы. Араларыңыздағы кейбір жандар түсінбей қалуы мүмкін. Тереңнен баяндайық. Бесенбі күні атышулы Обухов кен байыту комбинатының қызметкерлері тағы да ел назарын өздеріне аударды. Қуанышымызға орай бұл жолы олар төбелеспеді, базыналарын атқамінерлерге жеткізу үшін облыс орталығына келді. 150 адамның көксегені бір, талай жылға созылған дауды тоқтатып, жұмыс орындарын сақтап қалу. Айтуларынша, іске жедел арада билік өкілдері араласуы қажет. Әйтпеген жағдайда өндіріс ошағы лицензиясынан айырылып, 400-ден астам адам жұмыссыз қалады. Ертеңгі күндеріне алаңдаушылық танытқан жандармен өңір басшысы Құмар Ақсақалов бастаған жергілікті атқарушы орган өкілдері жүздесіп, мәселені шешу жолдарын қарастырды. Сюжет ұсынамыз. Комбинатты жаппаңыздаршы, енді істеп отырмыз ғой жұмысты. Өзіміздің Қазақстанда, осы жерде тұратын адамдар істеп отырмыз ғой. Мына видео Обухов кен байыту комбинатында түсірілген. Адамдар ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтан өздері еңбек етіп, табыс тауып отырған өндіріс ошағын жаптырмауды сұрайды. Ал кәсіпорынның жабылуына не себеп? Мәселенің төркіні тереңде жатыр. Екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды демекші, құрылтайшылар арасында дау шыққан. Даудың шыққанына 10 жылдан асыпты. Әлі шешілетін түрі жоқ. Керісінше у шығып бара жатқандай. Кәсіпорын басшылығындағы 5 адам өз үлестерін шетелдіктерге сатқан көрінеді. Осының салдарынан комбинат лицензиясынан, ал қарапайым халық жұмысынан айырылып қалуы мүмкін. Контракт кончается 12 июня. 12 маусым күні индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігімен жасалған келісім шарт бұзылады. Бұзылуына 3 күн қалды. Жедел түрде тиісті шараларды қолға алу қажет. Әйтпесе 440 адам жұмыссыз қалады. Бүгінгі күні комбинаттың 80% үлесі шетелдіктерге сатылған. Нақтырақ айтсақ, башқұртстандық және қытайлық компанияға тиесілі. Сатылмаған менің ғана үлесім қалды. Осы орайда заңды сұрақ туындайды. Ведомствомен жасалған келісімшарт неге мерзімінен бұрын бұзылмақ? Сөйтсек, Тайынша ауданындағы кәсіпорын бекітілген талаптарды орындамапты. Бұл жайлы облыс әкімінің қатысуымен өткен кездесуде айтылды. Құмар Ақсақалов индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінен жолданған қолындағы құжатқа сүйене отырып, орындалмаған міндеттердің барлығын жіпке тізді. Затраты на разведку, добычу, переработку, инженерные изыскания и культивацию по плану 39,6 миллиардов. Қаржылық міндеттемелер толық орындалмаған. Жоспар бойынша аумақты зерттеуге, өнімді өндіруге, өңдеуге, инженерлік ізденістерге және рекультивацияға 39,6 миллиард теңге бағытталуы тиіс еді. Бірақ 12,9 миллиард теңге ғана жұмсалған. Жер қойнауын пайдалануға да инвестициялар толық көлемде құйылмаған. Жоспарға сәйкес сома 21,4 миллиард теңгені құрауы қажет. Алайда іс жүзінде 9,4 миллиард теңге қарастырылған.
Тағысын тағы. Министерліктен жолданған хабарламада қандай талаптардың орындалмағаны анық жазылған. Тағы да сұрақ. Комбинат неге жоспарды орындай алмады? Кәсіпорын өкілдері ведомство шамадан тыс талап қойды, сондықтан белгіленген межеге қол жеткізе алмадық дейді. Көрсеткіштердің жоғары екендігін біле тұра, онда не себепті келісім жасалды? Сауал өте көп. Мәселенің күрмеуі күрделі. Тараптардың кеңесі 2 сағатқа созылды. Кездесудің соңына таман облыс әкімі Құмар Ақсақалов комбинаттың жұмыс істегенін қалайтындығын айта келе, министрлікке өтініш жолдайтындығын айтты. Давайте посмотрим, значит, наши полномочия. Я буду ходатайствовать. Ура! Чтобы правильно разбираться. В пределах закона. Тілшілерге берген сұхбатында Құмар Ақсақалов өзге жоспарды тілге тиек етті. Адамдар жұмыссыз қалмайды. Енді көрерміз, не істеу керек. Жаңағыны коллективпен біз кездесіп сөйлестік, бірнеше талап қойып отыр азаматтар. Бірақ қана босаған кезде біз әрине облыста тұрған азаматтарды біз басқа жұмысқа тартуға тырысамыз. Министрлікпен сөйлесу керекпіз. Министрлік өйткені ол әкіметтің кәдімгідей құзырында емес, ол министрліктің құзырында. Обухов кен байыту комбинатының өкілдері мәселенің көп ұзамай шешілетіндігіне сенеді және кәсіпорынның болашағына үмітпен қарайды. Эльмира Асадуақасова, Байболат Бектемірұлы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Башқұртстандық компания өкілдерінің ойы түсінікті. Олар өндіріс ошағын емденіп, қазаққа тиесілі қатты пайдалы қазбаларға қол салмақшы. Телайн серіктестігінің бүгінгі таңдағы атқарушы директорының сөзінше, ресейліктерді әсіресе циркония қызықтырады. Бұл химиялық элементтің ерекше қасиеті бар. Ол қалдықтардың өзін кәдімгі өнімге, яғни тұзға айналдырады екен. Үзілді кесілді қорытынды шығармасақ та, осыдан көршілеріміздің көксегенін ұғынуға болады. Мәселе күрделі, көп ұзамай шешімін табады деген сенімдеміз. Көзді ашып жұмғанша 2021 жылдың 5,5 ай артта қалды. Ал қалалық мәслихатта әлі 2020-ға қатысты мәселе қаралып жатыр. Осы аптада өткен жылдағы бюджеттің орындалуы талқыланды. Сөйтсек, өте орынды екен. Қазынадағы қаражатты жұмсауда бір қатар бұзушылық орын алған. Әкімдік мамандары жіберген олқылықтардың басым бөлігі тұрғын үй саласына қатысты. Мәселен, құны 3 миллиард 146 миллион теңге болатын 4 көпқабатты баспана балансқа уақытылы қойылмапты. Ал мемлекеттік тұрғын үй қорынан пәтерді жалғалған жандардың барлығы бірдей ақысын дер кезінде төлемейді екен. Кей азаматтардың қарызы 400 мың теңгеден аса. Нәтижесінде өткен жылғы қалалық бюджет 8 миллион 700 мың теңгеден қағылған. Мінберден сөз алған облыстық тексеру комиссиясының мүшесі Марат Ебжанов өзге де олқылықтарда жіпке тізді. Выявлены факты неэффективного распределения жилищ из государственного жилищного фонда, что указывает на... Мемлекеттік тұрғын үй қорынан пәтерлерді тиімсіз бөлу фактісі анықталды. Яғни азаматтардың құқығы бұзылып отыр. Тұрғын үй заңнамасының бекітілген нормативіне сәйкес тұрғызылған баспаналардың кемінде 20% ата-ана қарауынсыз қалған және жетім балаларға берілуі тиіс. Алайда 2020 жылы аталған санаттағы жандарға 13 пәтерге кем үлестірілді. Қалалық әкімдікте жүргізілген мемлекеттік аудиттің қорытындысы бойынша жергілікті қазынаға 6 миллион 600 мың теңге қайтарылды. Тағы 12,5 миллион теңгеге жуық қаржы алдағы уақытта өндіріліп алынуы тиіс. 2020 жылғы бюджеттің орындалуына қатысты тексеру комиссиясы қалалық әкімдікке қазынадағы қаражатты тиімді пайдалану бойынша бір қатар ұсыныс білдірген. Өзге тақырыпқа ойсамыз. Теріскелек тәртіп сақшылары қауіпсіз жол акциясын ұйымдастырды. Кезекті мәрте өткізіліп отырған профилактикалық іс-шараға бұл жолы экологтар да қатысты. Мамандар арнайы құрылғының көмегімен аялдамаға тоқтаған автобустардың түтін шығаратын түтікшелерін тексеріп, тазалықтарын қарайды. Тиісті көрсеткіш нормадан асқан жағдайда көлік иелері әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Салынатын айыппұлдың көлемі 2 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Акция барысында қаламызда әрлі-берлі зулаған өзге де темір тұлпарлардың техникалық жай-күйі тексерілуде. Қауіпсіз жол іс-шарасы басталғалы бері, яғни 3 жұма ішінде шаһарда техникалық тексерістен өтпеген 350-ге тарта көлік анықталыпты.
Были произведены инструментальные замеры шести. Қазіргі уақытқа дейін 6 автобусқа тексеріс жүргіздік. Нәтижесінде олардың 5-еуінде ереже бұзушылық тіркелді. Яғни олардың нормадан артық түтін шығаратындары анықталды. Айта кету қажет, бұл қоғамдық көліктердің барлығы дизельмен жүретін машиналар. Автобус дегеннен шығат. Алдағы уақытта облыс орталығындағы қоғамдық көліктердің жырына нүкте қойылады. Шілде тамыз айларында Петропавлға ұзындығы 8,5 және 10 метр болатын темір тұлпарлар жеткізілмек. Осылайша қала ішінде жолаушы тасымалдайтын техникаға қатысты шағымдар саны азая түспек. Бұл туралы шаһар басшысы Болат Жұмабеков өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен баспасөз брифингінде айтты. Әкім Мырза 2020-да атқарылған шаруаға көз жүгіртіп, үстіміздегі жылға арналған өзге де жоспарлармен бөлісті. Келесі бейне материалда толығырақ баяндалады. Петропавлда құрылыс қызған әйтпегендеше, жылдың соңына дейін жерлестеріміздің қолданысына көп қабатты 28 үй тапсырылмақ. Оның 10-ы коммерциялық, 13-і кредиттік, қалған 5-еуі әлеуметтік әлжуаз топ өкілдеріне жалға берілетін баспаналар. Нысандарды тұрғызу жұмыстарына қажетті қаражат бөлінген, мердігерлер бекітілген. Бірақ өкінішке қарай, іске жүрдім бардым қарайтын компания процесті тежеп отыр. Әңгіме 198 пәтерлік үйдің құрылысына жауапты Севинстальком серіктестігі турасында. Қазір уақытта сол 192 пәтерлі үймен жұмыстар жасалуда. Жоспар бойынша осы айдың аяғына дейін подъездағы жұмыстарды толықта аяқтауға, оған қазір жаңа конкурс жарияланып, жаңа подрядчик болады деп жоспарымыз бар. Бірақ оған қарамастан қазір уақытта жергілікті компаниялар ішіндегі жұмыстарын өткізілуде. Сот процесі жауапсыз мердігермен ғана емес, жер учаскелерін қайтару бойынша да жүргізілуде. Қала бойынша 2000-ші жылдары бірқатар аумақ азаматтардың қолына заңсыз өткен. Яғни сол кездері әкімдікте еңбектенген жандар көп қабатты үй аулаларын тіпті жағалау аймақтарын саудаға шығарыпты. Бүгінге дейін мұндай 316 учаске анықталды. Қаланың ішіндегі 95-ші, 96-ші, 2003-ші жылдары, 2006-ші, 2005-ші, 2003-ші жылдары кейбір кезде заңсыз сатылып кеткен жерлер бар. 75 қайтардық. 316 жалпы тексеру бойынша қаланың тұрғындары не болмаса басқа ақпараттан алып, бұлардың заңсыз берілгенін белгілеп, кейбір басқа органдарға тапсырылдық. Соның нәтижесі жаңа айтып кеткен 75-ін қайтардық. Бұл жұмыс әрине тоқтап тұрған жоқ, ары қарай жалғастырады. Жер учаскелері демекші жергілікті билік өкілдері есі жоқ саяжайларды анықтауға кіріскен. Үстіміздегі жылдың 5 айында мұндай 176 жазғы үйдің орны табылды. Олардың 125-і бүгінде арнайы есепке қойылған. Алдағы уақытта петропавлдықтар оны өздеріне рәсімдей алады, дейді шаһар басшысы Болат Жұмабеков. Гараждарды демонтаждау жұмысы да биыл жалғасын табады. 1400-ден аса нысанды иелері кезінде өздері орнатып алған, яғни қалаған жерлеріне қойыпты. Қазір әкімдік мұны анықтап, көлік қоятын орындарды басқа жерге ауыстыруда. Былтыр 253, биыл 121 гараж арнайы аймаққа көшірілді. Ал көп қабатты үйдің аулалары босатылып, абаттандырылады. План у нас в этом году 60 дворов. Биыл 60 көп қабатты үйдің ауласын абаттандыру жоспарда бар, бірақ бюджетте қаражат үнемделуде. Сондықтан межені 80-ге дейін жеткіземіз деген ойдамын. Әр аулалардағы жұмысты кешенді түрде жүргіземіз. Яғни қажет болса, асфальтын төсейміз, балалар алаңқайын орнатып, тренажерлар қоямыз. Гараждардың орнын ауыстырып, апаттық жағдайдағы ағаштарды кесеміз. Осылайша бір уақытта барлық мәселені шешеміз. Гараждарды көшірсе, машинаны қайда қоямыз деп алаңдаудың қажеті жоқ. Былтыр қала бойынша 45 автотұрақ қолданысқа тапсырылды. Қала әкімінің сөзінше, биылғы жоспар 47-ні құрайды. Енді өткен жылдан бері сүйіншілеген жаңалыққа ойысайық. Көптен күткен су жаңа автобустар Петропавлға шілде тамыз айларында жеткізілмек. Автобустардың кейбірінің ұзындығы 8,5, қалғаны 10 метрдей болады. Қала бойынша емін-еркін қатынау үшін қазір көшелерді жаңғырту жұмыстарын жүргізуге қаражат бөлдік. Әсіресе бұрылыстарға өзгеріс енгізу қажет болады. Бұл ретте жолаушы тасымалдаушылар саласында бірқатар өзгеріс орын алады. Әлеуметтік әлжуаз топ өкілдеріне қоғамдық көлікпен тегін қатынау мүмкіндігі қарастырылған. Мұндай жағдай 9,5 петропавлдыққа жасалмақ. Бүгінге дейін олардың 1400-ге жуығы арнайы картаны алуға өтініш білдірген. Ал автобус иелеріне келетін шығынды жергілікті әкімдік субсидиялайтын болады. Эльмира Асадуақасова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Болат Жұмабековтің қатысуымен өткен баспасөз брифингінде жер үйлерді сүру мәселесі де көтерілді. Қаламызда бұл іс жүргізілмейді емес, жүргізіліп жатыр, бірақ қарқыны баяу сияқты. Мұны тікелей эфир кезінде жолданған сұрақтардың бірінен аңғардық. Жерлесіміз Амангелді, Пазолотин, Қайсар, Таштитов көшелердің қиылысында тұрғызылатын баспаналардың жайын сұрапты.
Сөзінше, аталған жерде үстіміздегі жылы 5 қабатты 2 тұрғынжай салынуы тиіс. Бірақ әлі алғашқы кірпіші қаланбақ түгілі, сол аумақтағы еңкіш тартқан жер үйлер сүрілмепті. Бұл мәселеге қатысты шахар басшысы өз ойын білдірді. Айтуынша, сүру жұмыстары жүргізіледі. Алайда ол үшін сол жердегі үйлерінің бәрі келісім беру қажет. 100% уағдаластық болмаса, тиісті жұмыс басталмайды. Осыдан тұрғындардың барлығы бірдей қолдау танытып отырмағандығын ұғынуға болады. Осы аптада өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында Уәлиханов ауданының әкімі Қайрат Пшембаев та есеп берді. Атқамінер биыл өзі басқаратын ауданда 7 бірдей ірі инвестициялық жоба іске асатындығын мәлім етті. Соның бірі 1200 басқа арналған сүт тауарлық ферма. Заманауи кәсіпорында жылына 6000 тонна ақ өндіріледі деп жоспарланып отыр. Өзгеде жоспарлар бар. Оларға әріптесім Дана Сәлімқызы тоқталсын. Сюжетке назар аударайық. Күні кеше өңірде көктемгі дала жұмыстары аяқталды. Солтүстік қазақстандық диқандар 4 миллион 300 мың гектарға алтын дән сіңірді. Соның 203 мың гектары Уәлиханов ауданына тиесілі. Мұнда дәнді және дәнді бұршақты дақылдар 126 мың, майлы дақылдар 46, ал азықтық дақылдар 29 мың гектарға себілген. Қауырт науқанға 130-дан астам ауыл шаруашылығы техникасы тартылған. Жанар жағармаймен қамтамасыз ету ісінде еш қиындық туындаған жоқ, дейді аудан әкімі Қайрат Пшембаев. Қолайлы ауа жағдайы жақсы болған уақытта біз енді жақсы өнім аламыз деген сенімдеміз. Машина трактордың паркін жаңарту жұмыстары біздің ауданымызда жалғасып жатыр. Биылғы жылы біз 91 жаңа техника алынды. Өткен жылғы сәйкес кезіне қарағанда біздің көрсеткіш 15%-ке артып отыр. Агроөнеркәсіптік кешенді дамытудың басым бағыттарының бірі мал шаруашылығы. Жыл басынан бері ауыл шаруашылығы кооперативтер мен фермерлік шаруашылықтар 190 бас асыл тұқымды ірі қара сатып алған екен. Оның ішінде 60-тан астамы алыс шетелдерден жеткізілген. Үстіміздегі жылы бұл салада жалпы сомасы 6,8 миллиард теңгені құрайтын 7 ірі инвестициялық жоба іске асады деп күтілуде. Тың бастамалардың нәтижесінде 7600 бас мал сатып алынбақ. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 20 есеге көп. Өткен жылы 100 басқа арналған алғашқы сүт тауар фермасы бізде Құлкөл ауылында ашылған болатын, іске қосылған. Биылғы жылы мұндай фермалық шаруашылығын ферма Кішкене Көл ауылында Жолдасбай агро фермерлік шаруашылығымен 1200 басқа арналған сүт тауар фермасының құрылысы жоспарланып отыр. Жобаның қуаттылығы жылына 6000 тонна сүт өндіріледі деп отырмыз. Былтыр ауданда 51 шақырым жол жөнделіп, 10 ауылға су тазалау жүйесі орнатылған. Нәтижесінде аудан халқының 95% сапалы ауыз суға қол жеткізген. Сонымен қатар елді мекендердің 70% жарықтандырылыпты. Өткен жылы 5 бірдей ауылға ұялы байланыс пен интернет желісі тартылды. Биыл да біраз оң өзгеріс орналады. У нас решится многолетняя вот проблема. Кішкене Көл тұрғындарын көптен бері мазалап келген мәселе биыл шешіледі. Аудан орталығында негізгі деген 7 көше күрделі жөндеуден өтеді. Жалпы 340 миллион теңгеге 8 шақырым жол қалыпқа келтіріледі. Өндіріс, жұмысшы, Мырзағұл елді мекендері арасындағы жол жөнделеді. Сондай-ақ биыл 4000-нан астам тұрғыны бар 4 ауылды ұялы байланыспен және сапалы интернетпен қамтамасыз етеміз. Соңғы жылдары ауданда тұрғын үй құрылысының оң динамикасы байқалады. Биыл еңбек бағдарламасы аясында 309 миллион теңгеге 38 үй салу жоспарланып отыр. Оның жиынтық көлемі 7422 шаршы метр. Нәтижесінде 300-ден астам адамның баспана мәселесі шешімін табады. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Экономиканың алға басқаны баршамыздың көңілімізді көншітеді. Дейтұрғанмен кейбір жағдайлар қуанышымызды су сепкендей басады. Көтергелі отырған мәселенің жаңа ғана даму динамикасы баяндалған Уәлиханов ауданына еш қатысы жоқ. Қазір Қызылжар ауданында туындаған проблеманы жария етпекшіміз. Бүгінгі таңда мұндағы Березовка селосында мал бар, алайда оны бағатын жер тапшы. Ұланғайыр атырапқа ие Қазақстанда жер тапшы деп айтудың өзі қисынға келмейді. Бірақ біздің өңірде оның ішінде мына Қызылжар ауданында шынымен де тапшы. Жайылымның жоқтығынан жұртшылық жөнді етте сүтте ала алмай отыр. Мал болса әбден жүдеп кеткен. Жалпы осы күні аталған елді мекенде 150-ге жуық үй бар. Көпшілігі қаладан ауыл шаруашылығымен айналысу үшін арнайы көшіп барыпты. Қазір өкініштен өзектері өрттеніп отыр. Біздің түсірілім тобы елдің назарын аударған ауылға барып, мәселенің анық қанығын біліп қайтты. Толығырақ келесі бейнематериалда.
полностью жертв стали. Я сказал, что мне жертв, тут ты жертв обзде, тут ты. Мне курсом узде, мне жертв когда бр свалка вар, свалка не жертв бр бр 500 квадратный метр жешар, а жертв бр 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 квад бр гектар да умать по-моему. Все жертв ба аул малбе обтрамс. Ауыл сыртындағы төңіректің бір бөлігі әскери полигон, қалғаны жыртылған жер. Алақандай аумақта мал жөнді оттай алмайды. Жайылым жетіспейтіндіктен жергілікті тұрғындар ірі қараның біразын сатып жіберіпті. Бұрындары ауылдан өріске шығатын сыйыр саны 200-ге жуық болса, қазір 40-қа да толмайды. Менің өзімді өзім 30 шат қойым бар. Сыйырым болған, екі сыйырым болған, екеуінді сатып бердім, бағатын жер жоқ. Мен жуырда сатып бердім. Ойлар бағымы үйде ұстап отырмыз. Бір 5-6 емежегі шығарып қойды, сол ағаштың бауырына. Сөжерге бағып отыр қазір. Бағатын жер жоқ. Өзі тап-тақыр сөжер. Алыстан шөп қалың болып көрінгенмен жақындап қарағанда жер расымен де тақырланып қалыпты. Айналаны жусан басқан. Оны әрі қарай жей қоймасы анық. Шырылдаған тұрғындар мәселені айтып жергілікті әкімге бірнеше рет жүгініпті. Бірақ еш нәтиже шықпаған көрінеді. Было у нас собрание с местным акимом. Осы мәселеге қатысты ауылдық деңгейдегі әкіммен жиналыс өтті. Ештеңе шешілмеді. Одан қалды. Аудандық әкімдікке де жүгініп көрдік. Үш апта бойы күнде хабарласудамыз. Әлі күнге дейін нәтиже жоқ. Малдарды аяймыз. Жүдеп бітті. Бүгінде Петропавлдан 5 шақырымдай жерде орналасқан Березовка селосында 150-ге жуық үй бар. Біразы қаладан ауыл шаруашылығымен айналысамыз деп көшіп келіпті. Мал бар, бірақ қазір бағатын жер тапшы болып отыр. Ол аздай ірі қараны суаруға да мүмкіндік жоқ екен. Су жоқ, су ар жақтан қатылаған бар, анау полигон қасында, соған апарамыз болды. Ар жаққа өткізе алмаймыз, есілдің бойына вообще өткізбейді малды. 30-ақ мал қалды да, ито сиырлар. Зауларын енді жібермейді, өйткені бағатын жер жоқ та. Бұл мәселе жөнінде Березовка ауылы қарайтын Рощин ауылдық округінің әкімі Өмір Нұғымановпен байланысып көрдік. Жерді жыртқан адамдарға мал бағатын орынның жоқтығын айтып хат жаздық және тиісті құжаттарды жібердік. Қазір жауаптарын күтудеміз. Тұяқтыларды суаратын жердің жоқтығы да өзекті болып тұр. Жер жыртылғандықтан малдар Есіл өзеніне өте алмайды. Бұны да шешуге тырысып жатырмыз. Жауаппен қанағаттанбай Қызылжар аудандық жер қатынастары бөліміне де хабарластық. Мұндағы мамандар мәселеден хабардар екен. Олар шешіп жатырмыз деп қысқа қайырды. Мәселенің қаншалықты шешілетінін уақыт көрсетеді. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Березовка тұрғындарын тағы бір мәселе толғандырады. Мұнда ұялы байланыстың да интернеттің де сапасы өте нашар. Қазір бізді көріп отырған кейбір көрермен бұл ауыл Петропавлға тиіп тұр ғой. Соның өзінде осындай түйткіл бар ма деп бір-біріне сұрақ қоюы мүмкін. Өкінішке қарай бар. Негізі ұялы байланыстың интернеттің нашарлығы жалпы қазақстандық проблема. Бүгінде жалғыз теріскеліктер емес, өзге де өңірлердің адамдары қиындық көріп отыр. Бұлай деуімізге дәлел бар. Осы аптада орталық коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусиннің қатысуымен кезекті брифинг өтті. Еліміздің басты медиа алаңында әдеттегідей атқарылған іс қорытындыланды, алдағы жоспар баяндалды, проблемалық сұрақтар да қойылды. Сол сауалдардың бірі мынадай. Қазақстан бойынша интернетпен қамтылмаған қанша ауыл бар? Ведомство басшысы бір сәтте кідірмеді, жаңылысып, мүдірмеді, қолында бар ақпаратты тілге тиек етті. Толғандырған проблеманы шешу жолына да тоқталды. Қазақстанда 6500-ге жуық елді мекен бар. Олардың 5300-ден астамы әртүрлі технологиялар бойынша интернеттен қамтамасыз етілген. Бірақ сол 5300-дің ішінде 510-ында интернет сапасы өте төмен екенін біз өзіміз айқындадық, әкімдіктермен бірге сол 510 күрделі проблемалары бар ауылды мекендерде біз тиісті шешу, осы проблемаларды шешу бойынша бағыттар белгілі, тиісті жұмыс жоспары бар, нақты қандай ауылды мекенде, қандай технологиялар бойынша осы интернет сапасы қалай жаңа қолға алатынымызды біз арнайы интернет сайт ашатын боламыз. Ол туралы ақпараттық желілерде мен өзім хабардар етем. Біз жасағаннан кейін ол жерде нақты ауылды мекендерді өзіңіз таңдап, сол жерде қандай біз жаңа жұмыстар жүргізетінімізді барлығын сол жерге жаңа жиындап қоямыз. Жағдайдың көп ұзамай түзілетіндігіне біз сенеміз. Халық сенеді.
Жақын арада өңіріміздегі ауылдарға әсіресе шалғай орналасқан елді мекендерге заман игілігі жетсе, нұр үстіне нұр болар еді. Себебі, қазіргі күнімізді сапалы, ұялы байланыссыз, интернетсіз елестету мүмкін емес. Біз өзіне жіпсіз байлап қойған технологияға тәуелдіміз. Үйден шықпай-ақ, жұмыс істейміз, оқимыз, дәрігердің қабылдауына жазыламыз, мемлекеттік қызметтерді аламыз. Сондықтан ағайынға ұялы байланыс та, интернет те аса қажет. Хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Өңірде көктемгі дала жұмыстары аяқталды. Дүйсенбі күні дүйім жұрттан осылай сүйінші сұрадық. Үстіміздегі жылы солтүстік қазақстандық диқандар 4,3 миллион гектарға алтын дән сіңірді. Оның басым бөлігі, яғни 3 миллион гектарына дәнді және бұршақ тұқымдас дақылдар егілді. Тағы 918 мыңын ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер рапс, зығыр мен күнбағысқа бөлді. Қалған алқаптарға көкөністердің тұқымы себілді. Егістікпен қатар топыраққа минералды тыңайтқыш сіңіру жұмыстары да жүргізілді. Бүгінге дейін диқандар арнайы препараттың 142 мың тоннасын сатып алған болатын. Сұйықтықтың 71% 1 миллион 600 мың гектар жерге себілген. Шаруа жаз бен күз айларында да жалғасын табады. Облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасы мамандарының ақпаратына сүйенсек, биыл барлығы 160 мың тонна минералды тыңайтқыш сіңіру жоспарланған. Миллиондаған гектар алқапқа арыз дәннің себілгені, минералды тыңайтқыштардың сіңірілгені өте дұрыс. Аграрлы өлке болғандықтан балапан санар уақытта көл көсір астық орып, ел халқын қамтамасыз ету қажет, экспортқа шығару керек. Белгіленген қандай да бір межеге қол жеткізу үшін әрине жермен дұрыс жұмыс істеген жөн. Істемесең, тонна-тонна бидайдың бағасы қалта қақпайтын нанның ауылы өте алыс. Мұнымен не айтқымыз келіп отыр? Кейбір қазақстандық кәсіпкерлер мемлекетті қолдауға алақан жая тұра еліктеріндегі жерді пайдаланбайды. Яғни тұқым сеуіп өнім алмайды немесе мал жаймайды. Бірқатар ереже бұзушылық өткен жылы анықталған. Былтыр еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі республиканың 4 өңірінде ғарыштық мониторинг жүргізген екен. Олар Ақмола, Шығыс Қазақстан, Қостанай және Маңғыстау облысы. Тексеріс қорытындысы бойынша миллиондаған гектар аумақ үкіметке қайтарылған, әлі де қайтарылып жатыр. Айта кетерлігі спутниктік бақылау биылда жүргізілуде. Бұл жолға зерттеу белгілі бір аймақтармен шектелмейді, барлық өлкені қамтиды. 8,3 миллион гектар жердің пайдаланбай жатқаны белгілі болды. Оларды қазіргі кезде қайтару мәселесі жүріп жатыр. Оның ішінде 2,6 миллион гектары қайтарылды. 2,2 миллион гектары сол жердегі жұмыс істеп жатқан шаруашылықтармен қайтадан жаңағы жұмысқа кіргізілді. Енді 3-5 миллион гектары бұл қайтару жұмысы жүргізіліп жатыр. Қайтару жұмысы дегеніміз, қазір енді ол мынау соттарға беріледі. Солардан соттың шешімінен кейін барып, үкіметке бұл жерлер қайтарылатын болады. Бұл космомониторинг биылғы жылы былтыр 4 облыста болған болса, биыл енді бүкіл республикаға бүгінгі күні жасалып жатыр. Әзірге мен нақты цифрыны осыншама жер белгілі болады, осыншама жер қайтарылады деп айта алмаймын. Өйткені космомониторинг дегеніміз сол. Сол бізге қанша жердің пайдаланбай жатқандығын көрсетіп беру керек. Ол осы жылдың аяғында бітеді. Сапархан Омаровтың қатысуымен өткен брифингіде бағасы күн сайын өзгерген азық түлік жайлы да айтылды. Жасыратыны жоқ, соңғы уақытта әлеуметтік маңызы бар тауарлардың құны шарықтап кетті. Қазір дүкенге барсақ, үш ұйықтасақ түсімізге кірмейтін соманы естейміз. Картоптың бір келісі 369, қант 357, қияр 308, қызанақ болса 615 теңге. Төбе шашың тік тұрады. Бұған не себеп? Министрге қойылған сұрақтардың бірі, осы қажетті дүниелер қолдан қымбаттатылып жатқан жоқ па деген сыңайда болды. Орынды сауал. Сапархан Кесікбайұлының жауабына құлақ түріңіздер. Менің ойымша ол өкімет ортадағы делдалдарды ешқашан қолдаған емес. Керісінше, қазіргі кезде сол ортадағы делдалдардың
бағаны көтермеуі мәселесі бойынша тексерулер өткізіп, барлық жерлерде мына бағаның заңсыз көтерілуі бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бағаны заңсыз көтеріп отырған делдалдар бар, жаңағы сауда орындары бар, олардың бәріне айыппұл салынып, оларға қазіргі кезде сотқа беріліп жатыр істері. Сондықтан енді ол ортадағы делдалдарды үкімет қолдап отыр деген өте дұрыс пікір емес. Агросекторға ойысқаннан кейін өзге де жаңалықтарды жария етейік. Өз ісін бастағысы келген жандарға таптырмас мүмкіндік. Былтыр ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының жергілікті филиалы жалпы құны 3 миллиард 800 миллион теңге болатын 760-тан астам жобаны мақұлдаған. Солтүстік қазақстандықтардың басым бөлігі мал шаруашылығын таңдаған екен. Араларында жылқы ұстауға қызығушылық танытқандар да бар. Солардың бірі Тайынша ауданындағы Чикалова селосының тұрғыны Михаил Мартысеевич. Азамат мемлекеттен берілген ақшаға 60 бас тұяқты сатып алған. Бүгінде қамбар ата төлдерін бағып, кәсібін өрге домалатып отыр. Сөз кезегі желде жүйрік жылқыны тізгіндеп қайтқан әріптесім Маржан Қасымбекте. Халқымыз жылқыны ежелден қастерлеп, төрт түліктің төресіне теңеген. Жеті қазынамыздың бірі болып саналатын жануар мінсен көлік, жесен тамақ, ішсен сусын, ал терісі іске жарата білген жанға киім. Ең бастысы төрт аяқтыны баға білу қажет. Тайынша ауданындағы Чкалова селосының тұрғыны Михаил Мартысевич қамбар ата төлдерін ұстайды. Бүгінде кәсіптен нәсіп тауып отыр. Все началось. Менің нағашы атам жылқы бағумен айналысқан. Бала кезден көріп өскендіктен бе атқа деген махаббатым ерекше. 2008 жылы отбасымызбен бірге 2 бие сатып алдық. Бәрі содан бастау алды. Жыл сайын жануардың санын көбейтіп отырдым. Осылайша басы 160-қа жетті. Көмек қолын созатын жұмысшым да бар. Екеуміз жылқыларды 3 күннен кезектесіп бағамыз. Жануарлар күндіз-түні жайлауда, Чкалова селосының маңында шөпте суда бар. Қауіпсіздікте жіті қарастырылыпты. Табындағы 4 айғырға GPS орнатылған. Заманауи құрылғының көмегімен кәсіпкер жылқылардың қайда жүргендігін алыстан бақылап отырады. Бәрі бірдей қолға үйретілмегендіктен бе тұяқтылар жандарына бөтен адамды жолатпайды. Бізден қашқақтағанымен есінің даусын есті бәрі бір жерге жинала қалды. Артынша айдағанға көніп, кезекпен шашпаға кірді. Менің әкемде жылқы ұстайды, сондықтан бұл жануардың көңілін қалай табу керектігін жақсы білемін. Әкем айтпақшы, қамбар ата төлінің мінезі дәл баланыкіндей. Оған жылы қабақтанып, мейіріміне бөлесең, ырқыңа тез көндіресің. Ашуыңды көрсетсең, жанына жақындатпай қою керек. Әрі ең бастысы, сескенгеніңді байқатпа. Жылқының аты жылқы емес пе, қанша ерке болғанымен қорққаныңды сезіп қойса, үстінен құлатып жіберуі мүмкін. Мен мінген жануардың аты қазақ. Кәсіпкер бұл атты қайтпас қайсарлық үшін қойыпты. Здесь есть и мұғалжар есть, и жабай есть, как бы. Мұғалжар және жабай тұқымдас жылқыларым бар. Олар өңіріміздің ауа райына шыдамды келеді. Өте жүйрік, мықты келетіндіктен көкпарға да қосуға болады. Ал биелерді әлі саумай отырмын. Болашақта қымыз дайындайтын кәсіпорын ашсам ба деп ойластырып жүрмін. Сол уақытқа дейін тайлары өсіп, жетіліп қалады. Кәсіпті кеңейтуге мемлекет жәрдем берді. Жылқышы былтыр ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорынан 23 миллион 200 мың теңгеге несие рәсімдепті. Қаражатқа 60 жылқы сатып алған. Берешекті 10 жылда жылдық 6% үстемақымен қайтарады. Төлемді жылына 2 рет аударады. 2020 жылы 3,8 миллиард теңге сомасына 767 жоба қаржыландырылды. Оның ішінде еңбек бағдарламасы бойынша 2,6 миллиард теңге сомасына 605 жоба несиелендірілді. Оның ішінде 51 жоба 540 миллион теңге сомасына Петропавл қаласының кәсіпкерлеріне берілді. 2021 жылға арналған жоспар 3 миллиард теңгені құрайды. Еңбек бағдарламасы бойынша 1,7 миллиард теңге. Оның ішінде Петропавл қаласының кәсіпкерлеріне қаржыландыруға 587 миллион теңге бөлінген. Қор өкілінің айтуынша, биыл өңірде мал мен өсімдік бағытын таңдаған жандардың жобаларына баса көңіл бөлініп жатыр екен. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.
Құрметті көрермен, бұл апталық шолу бағдарламасы біз әрмен қарай жалғастырамыз. Енді қысқада нұсқа жаңалықтар легіне кезек беріп, өзге де тақырыптарды қамтуды жөн санап отырмыз. Жергілікті полицейлер балықшыны ажал аузынан құтқарып қалды. 37 жастағы қала тұрғыны түн ішінде Есіл өзеніне қармақ салуға шығып, қайығында қалғып кеткен. Оның су көлігі асау толқындардың күшімен Петропавл гидроторабына қарай жоғары жылдамдықта жылжыған екен. Мұны кезекшілікте тұрған тәртіп сақшылары байқап қалады. Олар бірден тиісті органдарға хабар берген. Мамандардың жылдам әрекет етуінің арқасында диспетчер балқаларды көтере. Нәтижесінде қайық соларға тіреліп, тұрып қалады. Осы сәтте оқиға орнына төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері келіп, балықшыны қауіпсіз жерге шығарады. Сотрудники полиции вовремя заметили. Мені полицейлер дер кезінде байқап қалды. Барлығы жылдам әрекет етіп жағаға шығарды. Бәріне алғыс айтамын. Бүгін менің екінші туған күнім. Үйінде заңсыз қару сақтаған. Ғабит Мүсіреп ауданында 42 жастағы ер адамнан екі бірдей мылтықпен көздеуші бар винтовка тәркіленіп алынды. Аудан тұрғыны 5 жылға бас бостандығынан айырылуы немесе бас бостандығы осынша уақытқа шектелуі мүмкін. Немесе 5000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуі ықтимал. Бұл дегеніміз 14 миллион 585 мың теңге. Облыс аумағында мамыр айынан бері қару жедел профилактикалық іс-шарасы өткізіліп жатыр. Бүгінге дейін 5,5 мыңнан астам қару иесі тексерілген. Оның 150-ге жуығы қаруды сақтау ережелерін бұзған. Нәтижесінде 32 бірлік қару тәркіленіп алынды. Қызылжар ауданының тұрғыны марихуанамен ұсталды. Облыс орталығында жүрген 40 жастағы ер адамның көлігінен аса ірі көлемде есірткі табылды. Скотчпен буып түйілген зат 5 келіге жуық кептірілген марихуана болып шықты. Аталған факты сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Ер адам қамауға алынды. Сондай ақ Бескөл ауылындағы мекенжайдан ұқсас заты бар екі полимерлі түйіншық алынды. Жоғарыда аталған азаматтың іс-әрекеті Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабы 4 бөлігі бойынша қаралады. Қазіргі уақытта есірткі заттарын өткізуге қатысты тексеріліп жатыр. Күдіктіге қатысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық процестік кодексінің 150 бабы бойынша қамау, бұлтартпау шарасы берілді. Полиция қызметкерлері есірткі сатуға қатысты 20 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылғанын ескертеді. Жыл басынан бері облыс аумағында есірткі саудасы бойынша 10 күдіктіге қатысты 13 қылмыстық іс сотқа жолданған. Барлығы 114 келі түрлі есірткі тәркіленіп алынған. Жерлестеріміз жеңіс тұғырынан көрінді. Маусымның 4 мен 6 аралығында Щучинск қаласында гір тасын көтеру спортынан өткен ел біріншілігінен өңір спортшылары 7 алтын, 8 күміс және 5 қола медальмен оралды. Қазақстан чемпионатында облысымыздың намысын 30 адам қорғаған болатын. Сайыс қорытындысы бойынша солтүстік қазақстандықтар жалпы командалық есепте 2-ші орынға ие болды. Топ жарған атлеттер әлем чемпионатына жолдама алды. Байрақта бәсеке қазан айында Венгрияда ұйымдастырылмақ. Құлагер хоккей клубының бас жаттықтырушысы ауысты. Енді жергілікті емек таяқ шеберлерін Александр Белявский баптамақ. Бұған дейін беларусьтық маман ресейлік команданы жаттықтырған болатын. 57 жастағы азаматтың тәжірибесі мол. Ол Беларусь, Польша, Ресей және Швеция елдерінде еңбек еткен. Латвияның ұлттық құрамасын жаттықтырған. Тіпті Латвия командасымен 2015 жылы Чехияда өткен әлем чемпионатына қатысқан. Құрметті көрермен, осымен кезекті шығарылым аяқталды. Алдағы жексенбіде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.